Ну, это ведь зависит, это как, ну, здоровье человека, конечно, важно. Если они быстро будут действовать, то и люди могут, ну, некоторые люди могут остаться живыми. Аргайсы түсініп, со жедел жәрдем жол беріп, бірін-біріне көмектесіп болса, жақсы нәрсе ғой. Маңыздылық бірінші орында ғой, бірінші Аллах, екінші скорый ғой. Ну, как же, вовремя, если доставишь, могут жизнь это ему продолжить. Ой, енді жаман емес, біз үшінге шақырсаң келет, кегізде загрузка болады, кегізде линия занятый болып тұра береміз, сондай-сондайсы бар. А так жаман емес. Керек ол, маңызды өте маңызды, оны қалай айтатын мен, маңызды негізді өте. Уақытыл келемі жүрде жүрде? Келеді ғой, оны, әртүрлі әңгіме болған мен уақытыл келеді негізді. Кейде болу мүмкін еді, әр мекеме болғасын бір жағдайлар болып, кейде кешігі мүмкін, кейде. Бірақ негізді келеді айтқан кезінде. Мен неше мәрте шақырғам келген уақытында. Жедел жәрдем шақырғанда иә, уақытылы келеді, барлығы дұрыс. Е, машина нелерін көбейтсе, қызметкерлерді көбейтсе, сүмеген жағы шақыратын машиналарын көбейтсе, жедел жәрдем сүменен тиімді болады деп ойлаймын халық үшін. Қазір пробкада вообще жету қиын шығар енді мына стройканың кесірінен. В основном сол ғой бізде, жол бермейді көп машиналар. Өзім байқаймын да, за рулем көрген кезде. Сол. Маңызды ба? Иә, өте маңызды, потому что мен өзім талай шақырғам скорыйды. И тек қана жаңағыдай беременность кезінде ғана ұшып келетін, ал просто давление болған кезде келмейтін. Сұрайды, алкоголь ішті ма, может, пасқа болды ма деген кезде асықпай келетіндер болады, действительно.